Армысыздар, құрметті телекөрермендер, облыстың басты арнасының төрінде Қызылжар аламаны тұңғыш телевизиялық ақындар айтысы. Ақындар айтысының бірінші айналымының соңғы жұбымен таныс болыңыздар. Есімі елімізге кеңінен танылған жүрсіннің жүйріктерінің бірі Әлібек Серғалиев Шалақын ауданының намысын қорғайтын болады. Оның қарсыласы жастар арасындағы республикалық ақындар айтысының жүлдегері Петропавл қаласының ақыны Мақсат Серік. Ақындарға баға беретін әділ қазылар алқасымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Солтүстік Қазақстан облыстық филармониясының 8 атындағы халық аспаптар оркестрінің көркемдік жетекшісі Қайырлы Ғафуров. Егемен Қазақстан газетінің Солтүстік Қазақстан облысы бойынша меншікті тілшісі, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Жақсыбай Самырат. Қазақстан Жазушылар одағы Солтүстік Қазақстан облыстық филиалының директоры Жарасбай Қабдоллаұлы Сүлейменов, әділ қазылар алқасының төрағасы. Қош келдіңіздер. Ақындарға сәттілік, айтысты бастаңыздар. Сандығын сөздің ашайын, шөлір көп отқан елім ғой, бісмілләмен басайын, ақиқат құмар едің ғой, ақпейіл жұртым қалайсың, ақыным сөйлі дедің ғой. Айтқыштығым не керек, абай атамды еске алып, ауыздан маржан төгілмей, суырылып келіп сөйлейін, көк мылжың сөзге көмілмей. Алғалап отса ағайын, қолтығым қайтсын сөгілмей, қызыл жарым аман ба, айтысты тыңдап алыстан, ауру менен алысқан, толқыны атқан теңіздей, аспан астының ажарлы, сұлу өлкесі өзің ғой. Жүзіңде сенің мін бар ма, жүзіктің жақұт көзіндей, өмірін ойлап ұлтыңның, көңілін ойлап көршіңнің, жатырсыңдар ма көзілмей. Абайы бар қазақпын, сәбиті бар қазақпын, сөйлесе сөзден жеңілмей. Таптаза нәрсе көрмеппін, халқым өзіңнің пейіліңдей, бақытымсың, барымсың, құт қонған қызыл жарымсың, жеті жұмақтың өзіндей ай. Ол қолдайтын көрермендер бар ма мұнда, екен ғой экранның ар жағында. Мұнда тек үш қазымен жарқын отыр, Әлібек ақын отыр ал жанымда. Ассалаумағалайкум Әлібегім, жүздестік алайтыстың майданында. Өреңіз биік болса, өнердегі ой жатсын өлеңіңнің тармағында. Жарқында жарсап жатыр жарты әлемге айтыстып Қызылжардың аймағында. Жиі-жиі айтыстар өтіп жатыр, қосылып балалары мен шалдары да. Қызылжарға бір жылда бір келетін Әлібек ақын кеп тұр алдарыңда. Бір келмесе бір келмей жоқ болатын тағы да әдеті бар аз жанында. Келместей ғып немесе кетпестей ғып, ілейін әлекеңді қармағыма. Атындай ақандардың көсілейін, жасындай жыр ойнатып таңдайымда. Бұл Әлібек жүрсіннің жүйрігім еді. Бұл жайды бірі білсе, бірі білмеді. Көбінде экраннан көруші едік, кескінің күшті екен ғой тірі күндегі. Ал мен болсам жарқынның жүйрігімін, жөн шығар ағайынның мұны білгені. Жүйріктерің жұлқынып бір жүйткісін, бұйырса алады ғой бір жүлдені ай. Ол жүйріктен асқан ақын бар ма сірә? Шәкіртіңді түсірейін тәубасына. Жарқынның тұлпарымын деп қоясын, ұстазыңның қарамай жамбасыңа. Сен тұлпар болсаң, ал мен көк бөрімін.
сақина тілемеші сау басыңа. Бөрі мен тұлпар деген келіспейді, қасқыр бірақ қас қылмас жолдасына. Жарқынның жүйрігі боп шапқан кезде тісім тиіп кетпесін жан басыңа. Өз-өзіңді жануарға теңей берме, қасқырдың келіп алып дәл қасына айқаяқау. Келеді бізге бүгін нен ұқтырғың, кетет дейсің біреуі жеңіп бүгін. Ол рас біреу кетіп біреу қалар, қазының айтқанына еріктімін. Қызылжарға жылына бір келеді, деп жатсың өлеңіңді төгіп бүгін. Ия мен айтыстардан талай кеткем, ал бүгін басқа өлеңді өріп тұрмын. Мен бұрында тойларда көп жүрушем, ол жайлы сөз етпеймін неғып бүгін. Қайтосы карантиннің арқасында жарқынның жамағатын көріп тұрмын. Айтыстан 6 кетіп 6 келген, қайырлы ғапурыптай болып тұрмын айқаяқау. Мақсаты бұл майданның аты су ғой. Шайырлар шабысы мен шаты су ғой. Қалайсың алып жарқын, толық жарқын. Бала күнгі құрдасым ақылшым ғой. Шәкіртіңді салыпсың маған қарсы, сен ау бастан бәлеге жақынсың ғой. Әй бірақ мен өзіңе қаттырзамын, тілмен ақын түріңмен әкімсің ғой. Бір емес қос бабаңа айтыс қылдың, бұл додада солардың хақысы ғой. Айтыс концерт бәрі тоқтап жатқан кезде бұндай қадам жасаған батылсың ғой. Абай мен Сәбит саған ырза шығар, алыбын ардақтаған ақынсың ғой. Адамды қимылдатпай жатқан кезде аруақтарды аунатып жатырсың ғой айқаяқау. Жағдай көрінбесін сірә бөтен, шабытым өлеңімнің шуақ екен. Микрофоным төмендеп бара жатыр, бұны да көргендерге құлақ етем. Қызылжарды қонақжай ел деп айтады, қонақжайлық жақсылықтың шырақ екен. Адамы бұлай тұрсын, қонақ келсе, микрофоны да иіліп тұрады екен. Салайын барымтаға өлеңді сап, бойыма Алла берген өнерді сап. Көрерменсіз айтысқан қызық дейсің, ашпайды ешкім бізге неге құшақ. Әйтеуір ана шетте бір қыз отыр, Абайға ертек айтқан зере құсап. Үш қазымыз үш биден аумай қапты, әйтеке қазыбек би төле құсап. Сол жағымда маңғазданып мақсат отыр, қадалса қаналатын кене құсап. Оң жағымда Жұпархан жарқын отыр, келінін жақтырмайтын ене құсап. Ассалаумағалейкум қызыл жарым, мен үшін осы бір сәт кемелді сәт. Тау мен таста аралап келдім мұнда, Нұх пайғамбар жасаған кеме құсап. Туған жердің төрінде нық сөйлейін, Абылай хан қадаған жебе құсап айқаяқау. Ай! Жұртшылық күтіп отса желгенімді, енку жерлер көп елде құнды. Жұпарханның шәкірті қалың қалай, көп естушем соңынан ергеніңді. Дәуде болса жарқын жан мықтысың сен, іске айналдырыпсың көргеніңді. Қызылжар даласына жаз келгелі, жайлап шығарып жатсың төлдеріңді. Ішім сезіп отыр ғой шәкіртіңнің, тамырын басып көр деп бергеніңді.
Анасы, баласы атқа мінсе ана деген тақым қысып күтуші ет келген олды. Сен де солай қатты терлеп кетіпсің ғой, көзінен айырма деп мергенімді. Тәуекел сылап сипап бір көрейін, Жұпарханның желінін емген олды. Ал жарқын менің саған айтатыным, қысып отыр қысатын жерлеріңді. Ал мақсат кезегіңді ұсынайын, өре бер өлеңдейтін өрнегіңді. Иесі дәл жанында айтақтаса, кәнден итте тістейді жер-жеріңді. Аңға шықтың арыстан алдыңда тұр, иеңе адал сіңір еңбегіңді. Жай бір-екі шәуілдеп қашып кетпей, күтемін нақты жауап бергеніңді. Айтыс болсын деп айтқаным ғой, әйтпесе бұған тиісіп нем көрінді айқай-ақ. Әлібек бір бастасаң тоқталмайсың. Сен неге маған қарай оқталмайсың? Жарқынды суреттеп болдың бәйтеу, жарқынменен айтысып отқандайсың. Назарыңды мағанда салып қойғын, сонда сен бұл айтыста бос қалмайсың. Айтыстың келген кезде арнасына, Әлібек жайғасыпты дәл қасыма. Тындырамын дедің бе бұл мақсатты, араласып айтыстағы шаруасына. Жарқын сенің ұстазың болса керде, қарап қой дейсің маған жамбасына. Әлібек ай өрелі ақынсың ғой. Айтыстың өлең құйған қамбасына. Жарқынның қарай бермей жамбасына, назар сал шәкіртімен жалғасына. Мен айтсам ақиқатты анық құрап, еперден тастамаңдар алып бірақ. Елдегі болып жатқан жағдайларды түсін алмай жатқандай халық бірақ. Алланың сынағы деп қабылдадық, жаратқанға қос қолды жайып құлап. Есік еткен адамдар көбейді ғой, есікті тастағанмен жауып бірақ. Су басынан тұнүйды дегенменен басынан шірейді екен балық бірақ. Жердегі жұлдыз көп боп аспаннан да жарық емес санаңды ғарып қылады. Қалтасын қағып алып Қарашелдің қарны тойғаннан соң тайып тұрады. Өткенде Мақтаралды су басқанда Кетпелдің баспанасын шайып бірақ. Халық судың қалғанда ортасында көкелер самолетпен кайып қуады. Полициялар шығарып шырғалаңды өздері сот залына барып тұрады. Маскасының үстінен маска киіп, тастан үйіп жатқандай табыт құрап. Ал енді телеарнаны қоса қалсаң, қалаулым елге құшақ жайып тұрады. Санасын улап сансыз адамдардың, қызы менен анасын салыстырады, әкесі мен баласын қағыстырады. Интернаттан шықпаған өспірімдер интернеттің көкөсін жарып тұрады. Заң қайда, заман қайда бара жатыр, қансыраған қасқырдай талықсырап. Есің барда осыны ескермесең бір өлім келетіні анық бірақ. Көзіңе көрінбейтін юростардан көрінетін юростар қауіп тұрақ. Халқым аман болсыншы деп тіледім, жарты қалам кеткенше жанып бірақ. Оң жақтағы солақай Әлібегім, мінімді іздеп отсың ба әлі менің? Сайланып бес қаруды шыққан кезде, әрқашан аламанның сәнім едің. Ел мұңын айтады деп шығарғанда, мойнымда емес шығар бәрі менің. Ал сенде қанат жайып қомданып көр,
Ақиқат десе жанған жалын едің, Әлібектей арысым не айтат деп, аузыңа қарап отыр қалың елің ай. Сен маған қанатыңды қомда дедің, қалың елге өлеңді арна дедің. Қалың елім аузыма қарап отса, аузыма өлең сал Алла менің. Мың шүкір шәкіртіңіз осал емес, айтыста жарқын дейтін ардагерім. Мен саған толықсың деп жай айтқанмын, бар намысты балдарға арна дедім. Осындай шәкірттердің арқасында байқасаң намысыңмен толған едің. Әрі қарай жалғайын өлеңімді, өлең деген халыққа кемел үлгі. Мен қалай назар салмай жай қалдырам, халық жайлы сөз толға дегеніңді. Ұлабай рухымыздың, Ұлабай ақындарда бас болады. Сәбиттер рухымыздың тас қамалы. Сен халықтың мәселесін тізген кезде, әрине көкіректен жас тамады. Мен де онда тізейін бір ойымды, жақсы ой жақсылықтан дос табады. Мен қатты алаңдайтын екі ақым бар, оны көп ізденбей жүр жастар әлі. Біріншісі Марғасқа Мағжан бабам, екіншісі Сәбит қой Асқаралы. Мағжан өзі өлеңге үйретіпті, байқап қалып Сәбиттей жас баланы. Абайдан кейінгі ақын Мағжан қой деп, Сәбитте ағасымен дос болады. Бірақ кейін өзгеріп көз қарастар, екеуінің қалмайды бас қамалы. Енді кеп бірін сатқын, бірін ұлтшыл деп жатыр ғалымдардың қасқалары. Тарих деген тағдырдай тайғақ дүние, зерттесең кейбір жері расталады. Оны бірақ қопарып нағыламыз, көрде ғой біз білмейтін басқа жағы. Ағайын тыңдасаңдар одандағы, мен айтайын бүгінгі масқараны. Қаламыздың есімі Петр Павыл, неге біздің руханият аш қалады? Петрді да Павылды да аптастасақ, орнына тұрған жоқ па басқалары? Мағжан Сәбит қаласы деп өзгертсек, міне нағыз рух болып қошталады. Жоғарыға бұны айтсаң сылтаулары көп уақыт кетеді деп басталады. Ал өздері жандары қысылғанда бір сағатта өзгертті астананы. Сондықтан да ағайын сіз біз болып көтерейік осы бір бастаманы. Керемет болар еді ұрпақтары, қайра татуластырса қос бабаны. Ай қаяқау, ай. Көрсетейін өлеңді айтар жандай, кейде ренжим шаңырағым шайқалғандай. Мың шүкір талай жерден бәйгап жүрмін, шаңына шаң жұқпаған майталмандай. Ол рас туған жерде жүлде бермейді, оған бірақ өкпемді айтам қандай. 2 жыл қатарымен құлатты ғой, көп жүрмін ауылымнан сайтап алмай. Қайта қалың көрермен шулаушы еді, ішімдегі назымды тойтарғандай. Әйтеуір бүгін қазы жауым емес, кетпесем болды енді ой таба алмай.
Жақсыбай ағам отыр жақсылық боп, егемен Қазақстанды байталғандай. Жарасбай ағам менің ауылдасым, бір дастарханның етін жайпағандай. Қайырлы тұсауымды кеспеп беді, бабымды бала күннен байқағандай. Әйтеуір көз алдыңда өскен ұлмын, мен бүгін тұра алмаймын қайта жанбай. Арқаны кеңге салып отырыңдар, өзің еккен аққайын жайқалғандай. Өздеріңнен үйренген ақындықты өздеріңе әкелдім айтар жандай. Көпігейген қазақтың қар өлеңін шекпен жауып өзіне қайтарғандай. Енді осы жобада жеңу керек, тағы кіріп кетпесе сайтан қандай. Қой жарайды адам құсап айтысайын, 30-ға келген кезде байтаңдамай. Үкіметтің 42.500-ін жалғыз өзім алғандай қайқаңдамай. Айқаяқ-ау, ай. Сөз берейін мақсаттай балдырғанға, Құдай-ау біз баспаған балдыр бар ма? Әр ақын өз ауданын қорғап жатыр, түйесінің табанын шалдырғанда. Ал енді осы Қызылжардың ақыны боп, тек жарқын екеулерін қалдыңдар ма? Мақтарал суға кетті деп айтасың, бойыңдағы жігерді жандырғанда. Сен алдымен айт, қандай пайда тигіздіңдер осындағы керейін айман арғындарға. Қалаңды қорғай алсаң, мақсадыным тізейін таңға келіп таңдырғанда. Ресей тартып алған вокзалыңды елге қарай қайтарып алдыңдар ма? Алтын базарларыңды казак билейді, қашанғы қарғылдайды әрбір қарға. Саудаң тәжік асфальтыңда армяндар жүр, оларды тәубәсіне салдыңдар ма? Крещенияда суға түскен қазақтарды қайра мұсылман қылып алдыңдар ма? Мақтаралдың суын біраз қопардың ғой, сон айтқанда көркейіп оңдыңдар ма? Су демекші Заречныйың суға кетті, елмен етіктеріңді малдыңдар ма? Қалаңда Алтақ қазақ мектебі бар, ана тілін білмейді балғындарда. Рабочийда бір мешіт жоқ, осын ойлап жоғарыға қоңырау шалдыңдар ма? Міне осындай мәселенің бәрін тізіп, жұртымыздың жарасын тандыңдар ма? Ақсақалдың барлығын жинап алып, ақсақалып әкімге бардыңдар ма? Ал мақсат енді бұған сен не дейсің? Жоқ әлде осы менен болдыңдар ма? Буынсыз жерге келіп пышақ сұқсам, кешірім өтінемін алдын ала. Айқаяқ-ау. Сөйлесең жоқ жүдікті жоқтап келіп, мен қалай отырайын тоқтап неғып? Ештеңе істемедің деп біздерге, отырсың Әлібегім оттап неғып? Құдайға шүкір, жарқынмен мен бармын ғой. Ұлт үшін жүрміз, ұлт жолында жүрміз ғой соқпақ болып. Ақындар кіләсіңді ашып беріп, айтыстай өнеріңді жоқтап беріп. Жарқындай азаматын болмағанда, бізде бүгін айтысып отбас едік. Қиыннан қиыстырып, қиын бір ой. Ағамыз түйілгенде түйілді ғой. Микрофонды сен қатты сыйлап едің, иілмейтін жерге дейін иілді ғой.
жүрген жандай Қызылжарға күнде келіп, сылдырсымақ сөз айттың бірдеңе қып. Күндіз сені көрмебек Қызылжардан, бақылап жүрсің бәлде түнде келіп. Жандарбекте деп еді бір айтыста, мастардың арасынан Әлібекті жастардың арасына сүйреледік. Содан бері жүрісің өзгеріпті, жүкеңмен ақылдасып тілге келіп. Шаңдатып келе жатсың шаршалаңды, шаң басқан домбыраңда күйге келіп. Кермесіңіз бұйырса осы айтыстың, кеудеңді жүре бермей күнге керіп. Қалың елдің алғанша ақ батасын, ізіңізден келейін сізбен Ербай. Ал бісміллә сөйлесін Әлібегің. Сен батасын ала бер қалың елдің. Тек қана жүрсін дейтін ұлық емес, мен бұл өмірде ұстаз деп бәрін ердім. Микрофон түспейтін жеріңізге түсті ғой деп, тілімді кеп қышыттың тағы менің. Бұныңыз түсінбеске даттау шығар, ал енді түсінгенге мақтау шығар. Микрофон белге қарай төмен түссе, ендеше ол жағымда от бар шығар. Тектіден текті азамат туады дейді, бабамның бұл сөзінде бақ бар шығар. Микрофон төмен қарай түсіп жатса, менен бір жақсылықты тапқан шығар. Кім біледі белімдегі жатқан бала, тумай жатып сөйлейін деп жатқан шығар. Жаманды сына десең сынап өтем, түсінгенге бұл заман сірәп өтен. Кейде өткен заманды сағынамын, рухы биік және де шуағы кең. Бүгін ұлың кәрістерге еліктеп жүр, сығыр көздің сыйлығы мұрам екен. Түнгі құлып түндігін ашты қыздың, қылықты қыз ұлтыңның шуағы екен. Ол ұлықтан айрылса қызғылықтан, ел жүрегі сонымен тынады екен. Шіркін бұрын бабалар иман деді, болмысы мөлдір таза бұлақ екен. Сәбиттер тақиясын тастамаған, бұл да бір иманының шуағы екен. Абайлардың сақалы қандай болған, әр талында періште тұрады екен. Менің бабам батыр болған, ақын болған, деп қазақ мақтануға құмар екен. Ал өзіміз қандаймыз, шаруамыз жоқ. Не деп кетті деп сөкпе мына көкем, біз өлгенде ұрпағымыз біздер жайлы. Не дейтінін ойласам, жылап өтем. Менің атам шаш бояған, сырға таққан, деп ертең немереміз тұрар мекен. Әжеміз жасан дерін жасатқан деп, шөбереміз шаттанып шығар мекен. Жерді саттық, елді саттық, арды саттық, осы жай ұрпағыңа ұнар мекен. Қазірден қолға алмасақ бұның бәрін, намысын ұстай алмас бұлар ертең. Батыстың бұлығына батқан кезде, бізді тек құтқаратын Құран екен. Сондықтан да иманға келейікші, бәрі де бір Алланың сынағы екен. Құдайға құл, жұртына ұл болғанның ақыретте сыйлығы жұмақ екен. Қоғамды құртқандарды түбіндер тең, тозақта өзінікін қылады екен.
ағайын қатты кетсем айып етпе, ақиқатты айтқаным күнә ме екен. Я Алла, қазағымды сақтай көр деп мен сенен күндіз-түні сұрап өтем. Бұрынғы абыройынан айрылмасын, бабаның қаны тамған мына мекен айқаяғы. Ат түгіл жолықпайды адам кіммен, жайқалып жұпар шықпас жаман гүлден. Ал мақсат көріскенше сен даман бол, мықты болып көрінді шамаң бірден. Айтыс қызық болсын деп тістескенмін, мейірімсіз деп айтпа ағаң мүлдем. Әйтпесе мен өзіңді жақсы көрем, түріңнен айналайын маған күлген. Бәрін тастап, ата мекенге келдің, бәрін тастап, бұныңды батырлыққа балармын мен. Қытай жібермей жатыр атанаңды, тезірек құтылайық жаман күннен. Бұл шақта өзің жалғыз қап қойсаң да, сабыр ет, өзгермейді заман бірден. Мына жақта бауырым жоқ деп айтпа, бауырына басатын ағаңмын мен. Мен туған жердің намысын қорғап жүрсің, сенің болашағыңа алаңмын мен. Туған жеріме қызмет жасап жүрсең, сенің де қызметіңе жарармын мен. Қашанда жолың болсын деп тілеймін, асуың алда болсын алар жүлдең. Қатты кеткен жерлеріме айып етпе, кей кезде жылы сөзге сараңмын мен. Ашуланса айтып тастайды демесеңіз, әжай былай жап жақсы адаммын мен айқаяғы. Ол аманат бір Аллаға тағдырымыз. Ағасы айтысқанда сән құрыңыз, ол жерімде отым бар деп қалдыңыз, ендеше жар салыңыз, жаңғырыңыз. Балаңыз тумай жатып сөйлесегер, жақындап қалғанда не ай күніңіз ай. Ол көріп отқан ағайын күлсе екен деп, отбайық бір селкілдеп, бір секеңдеп. Мен келдім Қызылжардың даласына, ұрпағым осы жерде тусы екен деп. Мен туған жер іленің топырағы, таң жарықтай тарланбоз туған мекен, еліме еңбек етіп жүрсе екем деп. Арамызды шекара бөлгенменен, сағынышты бөл алмайды екен, бірақ әр қазақ бір-біріне тусы екен деп. Сағындым туған жердің оймен қырын, самалы маңдайымнан сүйсе екен деп. Кесірінен саясаттың бара алмадым. Сенің оған шылқыған бір шекең жоқ. Айтып ем келгеніңмен кеткеніңді, санасына жақсылап түйсе екен деп. Мүмкіндігі бар жандар туған елмен, туған жердің қадірін білсе екен деп ай. Құралайды көз қатқан, атқан оғын маздатқан, болмасам да сүрмерген, тыңдағанға сөзім бар, жылқы етіндей сүрленген. Көзді ашып жұмғанша өтерде кетер бұл керуен, Алладан пәрмен келген күн, қалмаған жалған кімдерден. Жаратқан өзі жар болып, ақынын төрге шығарып, айтсын деп жақпен тіл берген. Батырдап өткен дүниядан ел үшін қолға туалып, қылышын қанға суарып.
сусынан жауы именген, ақында өткен дүниядан, еліне асыл жыр берген, абайда өткен дүниядан, қазақ деп жанып күйзелген. Адамзаттың асылы, ағалмастың жасыны, пайғамбарды өткен дүниядан, құран мен елге нұр берген. Бүгінде, заманаң анау түрленген, дініміз мынау кірленген, тіліміз мынау күрмелген. Қазақ болғалы, көрмедің қорлық кімдерден? Індет тарап әлемге, миллиондаған халықтың иектері қуарып, сүйектері сыр берген. Қадір кетпесе қанымнан, сабыр кетпесе қалқымнан, күндерде келер гүлденген. Бойымда жаным тұрғанда, Алладан басқа ешкімге иілмейді бұл кеудем. Алаңсыз өткен күндерден, қайғысыз өткен түндерден, тәуелсіздігім досынау, айырмасын біздерден, айырмасын сіздерден. Жаным ашып бауырды айтқам шалғайлардан, сенің бірақ жаттауың болмай қалған. Солар тез оралсын елге дегем, өйткені жүрегімді толғайды арман. Ай күніңіз жақындады деп күлесің, ай бірақ осы әзілің оңбай қалған. Мен саған құрсақ демес белді айтқанмын, тақыл дәлелді сөздер айтшы таңдайлардан. Сен белменен құрсақты шатастырма, адамның сөзін бұрған оңбайды адам. Жалпы менің өлеңімді сынай берме, дерекпен тапсаңдағы қандай жалған. Баяғыда абайды сынапты ғой, айдалада бір малшы малды айдаған. Сол құсап мені келіп сен сынайсың, баланың жасына кеп ләңгі ойнаған. Мен жүрсіннің батасын алған едім, шылқып терлер аққанда маңдайлардан. Байлғымбек Айнұрды да жеңген бір сәт, сенде бірақ жоқ шығар ондай дарман. Жарқынды домбыраға мен үйреткім, ай бір мақтанса шынында талмайды адам. Мына мені сынайтын сен кім едің? Өзінің шыңына кеп толмай қалған. Мен сенің ұстазыңа ұстаз болғам, жақсылығын ұмытқан болмайды адам. Балаң тексіз болғанын көтерерсің, немерең бетсіз болса қандай жаман айқаяғы. Тараған ұрпақ едім шалақыннан, сын есту қиын екен балақыннан. Бел жайлы айтқанымда себеп көп қой, рухым биік намысым дара тұрған. Қазақ санын көбейтейік деген едім, осындай сөздер есті нарақыннан. Қазақ санын көбейтіңдер деп сұраймын, бар қазақтан, бар елден, бар ақыннан. Кеше ғана Қызылжардың экранынан орысты көрсетті 16 бала туған. Ал сен болсаң бойдақ боп әрі жүрсің, арыл алмай тақал ешкі санатынан. Алла жазса бауырым сенде үйлен, жағдайың жақсы болсын оңартылған. Қызың епті, ұлың текті болсын деймін, текті жандар туады жомартылдан. Қыраным биіктерге самғай берші, балапан шыға беріп қанатыңнан айқаяқау. Рахмет, ақындар. Енді кезекті әділ қазылар алқасына береміз. Қайырлы аға, талай топта, талай дүбірлі додада топ жарып жүрген Әлібек Серғалиев бабында мекен? Ойыңыздан шықты ма бүгінгі айтыс? Жалпы айтыстың енді болмысы, жалпы құрылымы жақсы болды. Енді құрылымы дегенде бұл айтыстың сұрып салмалығы, бір-бірінен жауап қатуы, ақындардың бір-бірімен әзіл қағысуы, сөз қағысуы дегендей, сол бір айтыстың негізгі шарттарын байқағандай болдым өз басым.
екі ақын да жақсы. Мынау енді кім Мақсат бауырымыз жаңағы шамасы жеткенше осы біраз мәселелерді қолғап мынау Әлібекке енді төтеп беруге тырысты. Әлібектің енді арны да дарыны да бұрыннан мәлім бізге. Жаңа өзі айтқандай осы Қызылжардың сахнасында, есімде осы қазақ театрында, осы шатаспасам екеуміз айтысқа шығып ең алғаш Әлібек сахнаға шыққан болатын. Енді жақсы, жалпы ақындарға барлығына сәттілік тілеймін. Енді бүгін жалпы өз даусым мен Әлібекке берейін деп отырмын. Мақсатқа да сәттілік тілеймін. Жалпы Мақсаттың мынау жаңа ақындығы, өзін сахнада ұстауы, жалпы осы айтысқа бейімділігі көрінді. Жалпы ақын ретінде Мақсаттарға жақсы қолдауға болады. Рахмет Қайырлы. Қайырлы ағамыз өз дауысын Әлібекке береді. Әлібекте бір дауыс. Жақсыбай аға, айтыс көңіліңізге шықты ма? Айтыс жақсы болды. Екі ақында жақсы айтысты. Әрине мына Әлібектің енді құлашы кең жатыр. Жаңа кім Қайырлы айтпақшы, қарымы да дарыны да зор екен. Мен бұрын атын естігенмен осы Әлібектің айтысын көрмеген екем. Шын жүйрек екен. Шынында да мынау кішкене халық отырса тіпті шарықтайын деп тұр. Бірақ енді ақынға тән шалықтап кететін жерлер де бар екен. Бірақ ол жерлеріне енді ақындық дей ғой, эмоция онсыз болмайтын шығар. Әрине мына кім Мақсатта шама шарқынша серік болуға тырысты. Бірақ бәрібір Әлібектің қадамы құлашты жатты, сондықтан мен даусымды Әлібекке беремін. Өз даусыңызды Әлібекке бересіз. Әлібекте екі дауыс. Ал Жарасбай аға, сіз не дейсіз? Бұл бірінші айналымның соңғы жұбының айтысы. Енді жалпы осы қолға алынып отқан шараның өзі негізгі мақсаты біріншіден сол айтыс өнерін өңіріміздегі дамыту болса, екіншіден мына қоғамдағы түйткілді мәселелерді ортаға салып, халыққа ой салу ғой. Енді халықты сол бір ояту. Осы тұрғыдан алғанда бүгінгі айтыс, мен ойлаймын, өзінің мақсатына жетті. Жалпы бұндай айтыстарда жеңу мақсат емес, ойды ой қозғайды. Екі ақын бір-бірінің аузына сөз салып отырып, әгіндей тұшымды құнды пікірлерді ортаға салып, халықты кәдімгідей бір жақсы істерге бастайды. Негізі ақынның басты қаруы ол ойы, батылдығы. Осы тұрғыдан алғанда Әлібек жаңа жақсы бір сөздерді айтып жатыр. Жалпы мен Әлібекті бала күннен білем. Осыдан 10 жылдан бұрын ғой деймін, Астананың төрінде үлкен додада Әлібек айтысқа шығып, бүкіл елді дүрліктірген кәдімгідей. Мына қазақтың ғалым ақсақалы Мырзатай Жолдасбековтің өзі сүйсініп, сонда мына Қазылар ықыласына төрағалық еткен ағамыз сол Әлібектің өнеріне үлкен баға берген еді. Бүгінде Әлібек жақсы айтысты. Әрине айтыса беретін мүмкіндігі де бар екен, көрініп отыр. Жаңа сол ойын шынды әзіл тастап отырып, мына қоғамдағы үлкен бір бізге маза бермей жүрген кеселдерді ортаға салып, соны батыл басып айтып атқанда, бұл енді ақынға жарасымды. Сондықтан мен ойлаймын, Әлібек дәл осы бүгін маған сол өзінің бабында сияқты көрінді. Негізінде біздің өткен хабарларда да айтқам, біздің ақындарға жетпей жатқаны сол батылдық, ой тереңдігі. Мысалы алып қарайтын болсаңыздар, сонау 90-шы жылдары өткен ғасырдың Ерік Асқаров деген ағаларың болған, елге белгілі азамат, өкініштісі өмірден ерте кетіп қалды. Сол Ерік домбыранда дұрыс тарта алмаушы. Бірақ өзінің ойының тереңдігімен, батылдығымен, кәдімгі шебер ойнайтын, сахнаның көркіне айналған
ақындардың арасында оза шауып сол талай рет бас бәйгені еншілеген. Сондықтан менің айтарым, негізінде ақын болып сахнаға көтерілгеннен кейін ойды серік ету керек. Ойға негізгі көбірек көңіл бөлу керек. Батылдық керек, жүрек керек. Жаңағы Әлібек айтып отқан сөздерді елін сүйетін, жерін сүйетін ақын ғана айта алады. Сондықтан ақын болғаннан кейін, ақынның сол жолын таңдағаннан кейін, әлгіндей сөздерден қашпау керек. Негізінде мен Мақсатты да байқап отырмын. Мақсаттың айта салатындай мүмкіндігі бар. Мақамы да бәрі де бұлай жүрекке жылы тиеді. Бірақ әрине әлде де іздену керек. Әлде де мына қанат ұшаққа таяды. Осындай додаларға қатысып, шеберлігіңді шыңдауың керек. Енді мен өзіңді түсініп отқан шығарсың, ренжімессің. Мен өзімнің даусымды Әлібекке беріп отырмын. Бірақ өзіңнің де өнеріңнің мүмкіндігінің бар екенін сол көңіліме түйіп отырмын. Көп рахмет. Рахмет Жарасбай аға. Әділ қазылар алқасына үлкен алғысымызды білдіреміз. Бірінші айналымның 7-ші жұбының жеңімпазы Әлібек Серғалиев, Шал ақын ауданының ақыны. Әлібек құтты болсын. Мақсатқа сәттілік тілеймін. Осымен бірінші Қызылдар аламан тұңғыш телевизиялық ақындар айтысының бірінші айналымы тәмам. Келесі айтыстарда кездескенше күн жақсы болсын.